Fiat Chrysler компаниясы бүкіл әлем бойынша Chrysler 200 маркасының 85 мыңнан астам көлігін кері қайтарады. Бұған осы машиналардың электроникасындағы ақаулар себеп. Зауытқа қайтарылатын темір тұлпарлардың барлығы 2015 жылы шыққан, және көбі ақшта сатылыпты. Компания өкілдерінің мәлімдеуінше, электро жалғағыштардағы ақаулар автомобильдер жиналып қолданылуға дайын болғаннан кейін жүргізілген сынақ кезінде байқалды. Бұл кемшіліктің кесірінен көліктің қозғалтқышы машина жүріп бара жатқанда өшіп қалуы, немесе беріліс қорабы кенеттен нейтралды қалыпқа түсіп қалуы мүмкін. Осы кезге дейін Fiat Chrysler автомобильдеріндегі ақаулардың кесірінен жол апаты болды деген, немесе олардан адамдардың зардап шеккен туралы ешқандай ақпар түскен жоқ. Бұл өте ірі әрі танымал компания, сондықтан абыройын түсірмеу мақсатында олар кемшіліктер байқалған көліктерді жөндеп, жақын арада проблеманы шешеді деп ойлаймын.